سلامات البرمات ستودنت خاص جدا شكتر إلكتروتكنيكا إلكترونيكا جن إلكترونيزير كورس بوينشا درس جير تخرب بوينشا درس كرسبية بولن برنش تراخت توقفن سزقت إلكتر تزبيغة Birinci tahrip, bir kurek közü var elektrik tizbek esibi. Nengizgi ıgımdar, jene tizbekti anıttau. Elektrik tizbek üşün om zanı, jene elektrik tizbek esibi. Elektrik tizbek esibi üşün Kirchhoff'tan zanlarını koldanu. Bir energiya közü var elektrik tizbekinin esibi. Жүктемелерді тізбектей параллел аралас қосылуы. Энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Байгелдина Жиналов Баранқұлына. Кіріспеге кірісетін болсақ, электр энергиясының барлық өнеркәсіп салаларында, транспортта, ауыл шаруашылығында, және үй тұрмысында кеңінен қолданылады. Электротехника және электроника негіздері пәнін оқыту мақсаты студенттерді электроэнергетика жүйелерінде қолданылатын электрлік қондырғылар мен аспаптардың теориялық негіздерімен таныстырып, оларда жүріп жатқан электромагниттік үрдістерді модельдеуге, талдауға және есептеуге үйрету. Нәтижесінде болашақ мамандардың электротехника саласы бойынша ғылыми көзқарастарын қалыптастырып, жетілдіруіне мүмкіндік тудыру. Практикада кездесетін электротехникалық проблемаларды ғылыми тұрғыдан түсініп, дұрыс шешімдерін таба білуге дағдыландыру. Электр тізбегі туралы ұғымдар электр энергиясын пайдаланып, жұмыс жасайтын қондырғыларды электротехникалық қондырғылар деп атаймыз. Электротехникалық қондырғылардың ішінде және оның айналасында болып жатқан электрлік және магниттік құбылыстарды зерттеу үшін, есептеу үшін оларды электр тізбегімен айырбастаймыз. Электр тізбегі деп өзара бір-бірімен сымдар арқылы жалғасқан электр энергия көздерінің, электр энергиясының тұтынушылардың және электр желісінің жүйесінің жиынтығын айтады. Электр энергияның көздерінде энергияның басқа түрлері механикалық, жылу, жарық, химиялық және тағы басқа электр энергиясына түрленеді. Ал электр энергиясын тұтынушыларға қабылдағыштарда керісінше электр энергиясы энергияның басқа түрлеріне түрленеді. Электр тізбегінің жетілуі. А. Тоқтың түріне байланысты тұрақты тоқ тізбектері, айнымалы тоқ тізбектері және бір фазалы, үш фазалы және көп фазалы тоқ тізбектері. Аға келетін болсақ, тізбектің элементтерінің вольт амперлік сипаттамасына байланысты сызықты және сызықты емес электр тізбектері. Б. Тізбектегі электр энергиясы көздерінің қоректендіргіштердің санына байланысты. Бір қоректендіргіші бар және бірнеше қоректендіргіші бар электр тізбектері. В-ға келер болсақ, электр элементтері өзара жалғау әдістеріне байланысты тармақталмаған және тармақталған тізбектер. Электр тізбегінің сұлбасы деп тізбектің элементтерін және олардың өзара жалғау ерекшеліктерін шартты түрде графикалық жолмен бейнелеуді айтады. Эскиздік сұлбада тізбек элементтері эскиз түрінде көрсетіледі. Бұл сұлбаны қолданған өте ыңғайсыз. Принципиалды электрлік сұлбада тізбектің элементтері ось бойынша қабылданған арнаулы
şartlı belgi arkayı gösterdi. Bu sulba arkayı tizbektedin elementlerinin atkaratını kizmetin öz ara jalgau joldarın tüsünüge boladı. Bırak tizbekti esepteuge mümkündük bermeydi. Orınbasu sulbasında elektr kondurgalarında bolup jatkan elektromagnittik kubulustardı zerttewge mümkündük beretin ideal elementtermen sıyımdılık element, kederge induktivtilik element айырбастаймыз. Кедерге электр энергиясының жылу энергиясына айналу құбылысын сипаттайды. Индуктивті элемент электр энергиясының магнит энергиясына айналу құбылысын сипаттайды. Сыйымдылық элемент электр энергиясының магнит өрісінің энергиясына айналу құбылысын сипаттайды. Электр сұлбаларының топологиялық элементтері тармақ деп элементтері бір-бірімен бірізді жалғанған бойымен бір ғана тоқ жүретін тізбек бөлігін айтамыз. Түйін деп кем дегенде үш тармақтан түйіскен нүктесін айтады. Контур деп бірнеше тармақ арқылы өтетін тізбектің тұйық бөлігін айтады. Тұрақты ток көздері электр тізбегін талдау кезінде электр энергия көздерін екі түрлі есептік сұлбасымен айырбастайды. Электр қозғаушы күш көзімен немесе ток көзімен айырбастайды. Бірінші сызбаға қарайтын болсақ, A, B сызбасына көңіл аударып, реалды электр қозғаушы күш көзінің электр қозғаушы күші болса, онда оның қысқыштарының арасындағы кернеу мына теңдеумен белгіленеді. Яғни токқа тәуелді бұл келесі теңдеу тәуелділігін электр қозғаушы күш көзінің сыртқы сипаттамасы деп атайды. Бірінші әсірет сызбасында көрсетілген реалды электр қозғаушы күш көзінің мәні болғандықтан кернеудің деңгейі тізбектегі токқа тікелей байланысты. Идеал электр қозғаушы күш үшін мына теңдеуді көріңіздер, яғни оның қысқыштарының арасындағы кернеуі тізбектегі токқа тәуелсіз болады. Негізгі ұғымдармен және тізбекті анықтау. Ең қарапайым электр тізбегі бірінші сызбада көрсетілген электр энергиясын көзінен энергия тұтынушы және энергия көзімен тұтынушы тұтынушыны жалғастыратын екі өткізгіш сымдары S1, S2 тұрады. Атап өткен элементтер электр тізбектерінің ең негізгі элементтері болып саналады. Күрделі тізбектердің ішінде басқа да қосымша элементтер болуы мүмкін. Электр энергиясының көзі механикалық, химиялық, жылулық, тағы басқа энергия түрлерін электр энергиясына айналдырады. Тұтынушыда электр энергиясы басқа энергия түрлеріне механикалық, химиялық, жылулық, жарық тағы басқа ауысады. Электр энергиясы көзіне мынандай құрылғылар жатады. Электр генераторлар, аккумуляторлар, гальваникалық элементтер. Электр генераторлар басқа бір механикалық қозғалтқыштармен қозғалысқа келтіріледі. Электр тұтынушылар ретінде жарықтандырғыш шамдар, электр қозғалтқыштар, электр қыздырғыш аспаптар тағы басқа түрлері пайдаланылады. Электр энергиясының көзінің және тұтынушының жалпы шартты белгілері мына сызбада көрсетілгендей. А, тұрақты ток генераторы.
B гальваникалық элемент, яғни аккумулятор. В гальваникалық элементтердің батареясы, яғни бұл да аккумулятор. Г электр кедергісі, резистор. Табиғатта қай дене болсын, соның ішінде металдарда нейтрал күйінде болады. Дененің оң заряды мен теріс зарядтарының саны бір-біріне тең болып, бұл жағдайда ол жалпы зарядсыз болады. Электр энергия көзінің маңызы оң зарядтарын теріс зарядтарынан бөліп, сонан кейін біріншілерді оң полюсқа, ал екіншілерді теріс полюсқа жинау. Бұл жағдайда оң полюс пен теріс полюстің арасына потенциал айырымы болады. Яғни электр кернеуі тұйықталған электр тізбегінде үздіксіз зарядтар қозғалысы пайда болады. Оны электр тоғы деп атайды. Бірінші сызбада. Егер де қозғалыстағы зарядтардың саны не болмаса, олардың шаршаңдықтары мен бағыты уақыт озған сайын өзгермесе, бұл ток тұрақты электр тоғы болып саналады. Үшінші сызбаны қараңыздар. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, тұрақты, мынау айнымалы және қасындағы тұйықталған тізбектегі электр тоғы энергия көзінің электр қозғаушы күш әсерінен ағады. Тізбекте ток жоқ болған жағдайда энергия көзі электр қозғаушы күш энергия көзінің полюстарындағы потенциал айырымы тең. Халықаралық бірліктер жүйесі бойынша электротехникада қолданылатын шамалардың өлшем бірліктері мынандай: күш бірлігі ньютон, уақыт бірлігі секунд, ұзындық бірлігі метр, ток бірлігі ампер, электр қозғаушы бірлігі вольт, электр кернеу бірлігі вольт, электр кедергі бірлігі ом. Қағазда қандай электр тізбек болмасын шартты белгілермен көрсетіледі. Мұндай сурет арқылы көрсетілген тізбек электр сызбасы деп аталады. Электр схемада тоқтың кернеудің электр қозғаушы күшінің оң бағыты стрелка арқылы көрсетіледі. Бұл көрсетілген бағыт оң шартты бағыт деп аталады. Әдеттегіден оң шартты бағыт жоғары потенциалдан төменгі потенциалға қарай көрсетіледі. Оңынан теріске қарай. Электр сызбасында электротехникалық шамалар мынандай әріптермен жазылады. Кернеу В, электр қозғаушы күші Е, ток I, электр кедергісі R, өткізгіштік O, индуктивтілік L, сенімділік S. Жалғастырғыш өткізгіш сымдармен энергия тұтынушы бірінші сызбада көрсеткендей сыртқы электр тізбегі деп аталады. Сыртқы тізбекте тоқ жоғары потенциалдан төмен потенциалға қарай ағады. Электр энергия көзінің ішкі кедергісі шамалы болады, сыртқы тізбектің кедергісінде әлде қайда аз. Бір электр кедергінің тоғының мөлшерінен оның екі ұшы арасындағы кернеу мөлшері тығыз байланысты. Тоқтың мөлшері өзгерсе, кернеудің де мөлшері өзгереді. Бұл байланысты вольт ампер сипаттамасы деп атаймыз. Егер де электр кедергінің вольт
amper sipattaması tüzü sızıqtı türünde bolsa, bul kederge jelilik kedergege jatadı. Törtünşi sızbanı A sızbasın karaularınızda buladı. Baska jağıdayda ol jelilik emes element bolıp sanaladı. Törtünşi B sızbası. Karapayım ne bolmasa kürdeli elektr tizbektin ışınde en bolmasa bir kederge jelilik emes bolsa bol tizbek jelilik emes tizbek dep ataladı. Sırtkı tizbekke kosılan elektr energiya közünün şığısında kelineu mınanday türde körsetuge boladı. Mına teңдеуге қараңыздар. Бұл жерде R индексі мен I энергия көзінің ішкі не кірістік кедергісі. Көрсетілген формула бойынша тоқтың көлемі өссе, энергия көзінің шығыс кернеуінің шамасы төмендейді. Бесінші A сызбасында көрсетілген егер энергия көзінің ішкі кедергісін нөлге тең деп санасақ, онда ток өзгергенде шығыстық кернеу өзгермейтін тұрақты болады. Оның көлемі электр қозғауыш күшінің көлеміне тең болады. Бесінші Б сызбасын көңіл аударыңыздар. Мұндай идеал энергия көзі электр қозғауыш күші көзі деп аталады. Егер энергия көзінің электрқозғаушы күш шамасы менен қатар оның ішкі кедергісін шексіз өсіре берсе, онда мұндай энергия көзінің тоғы сыртқы тізбектің кедергісінен тәуелсіз болады. Бесінші Б сызбасына қараңыздар. Мұндай электр энергия көзі ток көзі деп аталады. 6-шы сызбаға қарадық міне. 6-шы сызбада бәрі өздеріңіз көргендей. Электр тізбектерді есептегенде едәуір жиі электр қозғаушы күші көзінен ток көзіне не болмаса ток көзінен электр қозғаушы күш көшуге тура келеді. Мысалы, 6-шы сызбада бұл энергия көзінің екі түрінің біріне бірі ауысу электр сызбалары көрсетілген. Ауысу үшінен де теңдеулер қолданылады. Мына теңдеуге қарайтын болсақ, электр қозғаушы күш көзінен ток көзіне. Біріншісі I, K индексімен тұрса, екіншісі электр қозғаушы күші ток көзінен электр қозғаушы күш көзіне. Физикадан белгілі кедергідегі кернеу шығыны учаскенің екі шетінің арасындағы потенциалдар айырымына тең. Мына теңдеуде көргендей, соңғы формула учаске тоғы. Бұл формулада электр қозғаушы күші сіз электр тізбек учаскенің Ом заңы деп аталады. Сегізінші сызбаға қарап, электр қозғаушы күші бар тізбектің учаскесі келтірілген. Сегізінші А сызбасы бойынша мына теңдеулерді аламыз. Не болмаса келесі теңдеулерді алып, сегізінші П сызбасы туралы келесі теңдеулерді аламыз. Немесе екі теңдеудің сегізінші Б сызбасын қарап, қосып жазсақ, келесі теңдеу шығады. Бұл теңдеулер электр қозғауыш күші бар, электр тізбек учаскесінің Ом заңы болып есептеледі. Мына сызбаға көңіл аударатын болсақ, электр тізбегінде әр түрлі кедергісі бар бірнеше тұтынушылар болуы мүмкін. Генератордың сыртқы тізбегі
Әр бір әрекі, әр үш кедергілері бар, үш энергия тұтынушыларынан тұрсын дейік. Кедергілер бірінің артынан бірі қосылған, өздеріңіз көріп отырғандай, бәрінен бір тоқ өтеді. Тұтынушыларды тізбекке мұндай қосу тәсілі, тізбектеп қосу тәсілі деп аталады. Электр тізбегінің элементтерін қатарлап қосуға да болады. 10-шы сызбада көреміз. Бұл қосу тәсілінде барлық элементтер бір кернеу астында болады. Ал тоқтары әр түрлі болуы мүмкін. Кейбір жағдайларда электр тізбектің бірнеше элементтері тізбектеп қосылып, ал қалғандары қатарлап қосылуы мүмкін. Бұл жерде R1 және R2 кедергілер қатарлап қосылған. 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 Үшіншісінде қатарлап қосылған. Кедергілер ал R3, R4 кедергілері тізбектеп жалғастырылған. Мұндай қосуды аралас қосу дейміз. Мұны аралас қосу 11-ші сызбада қарайтын болсаңыздар. Күрделі электр тізбектердің әрбір тармағында біреу немесе бірнеше кедергілер немесе электр қозғаушы күші болуы мүмкін. 12-ші сызбада 3 не 3-тен көп тармақтар қосылған жерді түйіндейді. Электр схемаларында түйіндерді әріптермен, цифрлармен белгілейді. Суретте көрсетілген электр сызбасының 4-тен түйін 6 тармағы бар. Электр схеманың тоғының саны тармақтардың санына тең. Кирговтың заңдарын қолдану үшін алдымен берілген электр тізбектің тармақтарындағы тоқтардың оң шарттарының теңдеулері тізбектің түйіндері үшін жазылады. Әдеттегідей түйінге ағып кірген тоқ оң болып, ал түйіннен шыққан тоқ теріс болып саналады. Бұл алдын ала белгісіз тоқтың бағыттары еркін алынады. Есепті шығарғаннан кейін белгілі болады. Кирховтың бірінші заңын былай тұжырымдауға болады. Электр тізбектің түйіндегі тоқтардың алгебралық қосындысы нөлге тең. Кирховтың бірінші заңы бойынша жазылған теңдеулердің түрі мына көрсетілгендей 12-ші сызбада. А түйіні үшін А2 қосу А6 алу А1 тең нөлге, екінші А1 алу А4 алу А3 нөлге тең. В түйіні үшін үшінші А4 қосылған I5 алынған I2 тең нөлге, С тең үшін. Бір электр тізбекте N түйін болатын болса, оған N1 теңдеулер ұйымдастыруға болады. Кирхгофтың екінші заңы электр тізбектің 12-ші сызбасында контурларына жазылады. Көрсетілген суретте 3 тәуелсіз контур бар. Кирговтың екінші заңы бойынша теңдеуді жазғанда тізбектің контурын оңға қарай, сағат тілінің бағытына қарай, не болмаса солға қарай, сағат тілінің бағыттас айналуға болады.
тізбектің барлық контурына бір бағыт таңдаған жөн. Екінші заң бойынша теңдеу қарастырылғанда контурдың электроқозғаушы күштері теңдеудің бір жағына жазылса, ал контурдың кернеу шығындары сол теңдеудің екінші жағына жазылады. Электроқозғаушы күштің және токтың бағыттары контурды айналу бағытымен сәйкес келсе, онда электроқозғаушы күш пен кернеудің шығындары оң белгімен жазылады. Мұнан кері жағдайда электроқозғаушы күш пен кернеудің шығындары теріс белгімен жазылады. Төменде Кирговтың екінші заңы бойынша 12-ші сызбада көрсетілген сызба үшін жазылған теңдеулер мындай теңдеуде көрсетіледі. Берілген электр тізбекте белгісіз токтың саны қанша болса, сонша теңдеулер ұйымдастыру керек. Біздің жағдайда 12-ші сызбада 6 белгісіз ток бар. 6 теңдеулердің 3-еуі 1-ші заң бойынша жазылады, ал қалған 3-еуі 2-ші заң бойынша. Белгісіз токтарды табу үшін ұйымдастырылған 6 теңдеулерді бірге шешу керек. Бір энергия көзі бар электр тізбегінің есебі. Жүктемелерді тізбектей параллель аралас қосылуы, ада тізбектеп қосу, кірістік кернеу үшін кедергілердің кернеуінің қосындысына тең. 13-ші сызбадан. Мына теңдеулер шығады. Бұл жерде тізбектердің жалпы кедергісі. Бұл тізбектей жалғанған 13-ші сызбаны қарайтын болсақ. Келесі, тізбектің жалпы энергия көзінен алып тұрған қуаты, мына теңдеуге қараңыздар, Б қатарласып қосу, Кирговтың бірінші заңы бойынша 14-ші сызба. Теңдеу, не болмаса Ом заңын пайдаланып, осылай теңдеу құрастыруымызға болады. Немесе келесі теңдеу, өздеріңіз көргендей. Бұл теңдеуде Р тізбектің жалпы кедергісі, Ж тізбектің жалпы не кіріс өткізгіштігі. Өлшеу бірлігі 1 Ом Сименс, өткізгіштік кедергісі кедергі кері. J 1 2 3 тізбектің тармақтарының өткізгіш токтары берілген тізбекке 2 ғана тармақ болса, онда оның жалпы кедергісі көрсетілген 14-ші сызбада тізбектің жалпы қуаты мына теңдеу. V аралас 11-ші сызба. Аралас қосылған кедергілердің токтарын есептеу үшін тізбекті жинау деген тәсіл қолданылады. Алдымен R1 мен R2 кедергілері 11-ші сызбада көргеніміздей GFO теңдеуі арқылы бір кедергімен ауыстырылады. 15-ші сызбаға қарайтын болсақ, бұл жаңадан құрылған тізбектің екінші келесі теңдеуіне қарайтын болсақ, екі нүктесінің арасындағы кернеу мына теңдеуде, сонда тізбектің қалған тоқтары мына теңдеуде болады. Ал өткен тақырыптың А және В теңдеулері бойынша тізбектер жалғанған, не болмаса қатарлап қосылған бірнеше кедергілері бір кедергімен алмастыруға болады. Осы әдісті қолданып, бірте-бірте
үлкен күрделі тізбекті бір элементке шейін жинауға болады. Бұл есептелген элемент тізбектің жалпы неке кірісті кедергісі болады. Кейбір жағдайларда тізбектің элементтерін қосу, тізбектеп қосуға да, қатарлай қосуға да жатпайды. Мына сызбада көрсетілгендей, мындай тізбектің бір түрі, мына сызбада көрсетілген, бұл тізбекте тізбектеп жалғанған, немесе қатарлап жалғанған элементтер жоқ. Мындай тізбекті жинау үшін басқа бір тәсіл қолданылады. Резисторлар не болмаса үш ұшты жұлдызша қосылған деп аталады. Бірінші жұлдызшаның ұштары АВС нүктелерінде, ал ортасы нөл нүктеде. Екінші жұлдыздың ұштары А0С нүктелерінде, ортасы В нүктесінде. Екінші жағынан жұлдызшалар кедергі 1, 2, 3 не болмаса кедергі 2, 3, 5 резисторлар бұрыштап қосылған деп аталады. Бірінші бұрыштың ұштары А0 нүктелерде, екінші бұрыштың ұштары нүктелерде. 17-ші сызба арқылы көруге болады. Егер де бір жұлдызша жалғастыруды эквивалентті үш бұрыштап қосуға ауыстырса, тізбек оңтайланады. Тізбектеп қосқан не қатарлап қосқан не резисторлар пайда болады. Мұндай тізбекті жинап жалпы кедергісін табуға болады. Керісінше үш бұрыштап жалғастырылған резисторларды эквивалентті жұлдызға айналдырса, өздеріңіз көріп отырғандай міне, бұл жағдайда тізбек қарапайымдалады. Үш бұрыштан жұлдызға не кері ауысатын есептік теңдеуді шығарайық. Өздеріңіз көріп отырғандай сызбалар жұлдыздай қосу болсын, үш бұрыштай қосу болсын, екеуде бір үлкен тізбектің бөлшегі. Сондықтан бұл екі қосуларды бірін-біріне ауыстырғанда тізбектің қалған жерлері өткізген өзгерісті сезбеу керек. Оның мұндай жағдайлар орындауы керек. Мұндай жағдайларда орындау керек. Екі айтылып отырған қосулардың әрбіреуі үш жақтан үш кірістік кедергілері бар. Бұл екі қосылудың сол үш кедергілері бір-біріне сәйкес тең болуы керек. Өздеріңіз көріп отырған деңгейде. Сызба бойынша мына теңдеулерге қарап көңіл бөліңіздер. Соңғы үш теңдеулер системасын үш белгісіздер. РА, РВ, РС, РАВ, РВС, РС, А туралы шеше онда нүкте керекті теңдеуді табамыз. Керекті теңдеу көрсетілгендей. Мына шаңаға айтып кеткен теңдеулеріміз. Егер де жұлдызша қосылған резисторлар бір-біріне тең болса, бұл жұлдызша қосу симметриялық жұлдыз деп аталады. Жұлдызша қосу симметриялық болса, онда оған үйлес үш бұрыштай қосу да симметриялық болып шығады. Сондықтан ауысу формулалары мынандай. Өздеріңіз көріп отырғандай теңдеуге көңіл бөліңіздер. Күрделі тармақталған контурлық тоқтар әдісі, күрделі тармақталған электр тізбекті Кирговтың заңдарын қолданып есептеуге болады. Бұл тәсіл бойынша параграфты көрсетіледі. Оның кемшілігі теңдеулер санының көбінде. Сондықтан есептеу жұмысының көлемі өте үлкен.
Электротехникада Кирговтың заңдарынан басқа да есептеу тәсілдері көп. Олардың бәрі Кирговтың заңдарынан шығарылған бәрінің мәні есептеуді жеңілдету, жұмысты азайту. Олардың ішіндегі бір тәсіл контурлық тоқтар тәсілі. Бұл тәсіл бойынша субъектің ішінде контурлық деген тоқтар белгіленеді. Мына өздеріңіз көріп отырғандай, ай 1-де 1, ай 2-де 2, ай 3-де 3 контурлық тоқтар. Сонда тізбектің тармақтарындағы тоқтар мен контурлық тоқтардың арасындағы байланыс мынандай. 19-шы жағы сызбаға қарайсыздар. Жақшаларды ашып топ-топқа бөлгеннен кейін өздеріңіз көргендей, мына теңдеу немесе келесі теңдеуді аламыз. Контурлық тоқтарды қолдана отырып, Кирговтың екінші заңы бойынша теңдеулер жазамыз. Мына теңдеу, мына басыншы теңдеу. Соңғы шегі жаңа белгіге кіргізейік. Өздеріңіз көргендей, жүйе контурлық тоқтар тәсілінің негізгі теңдеулері деп аталынады. B мен V жүйелерін қарастыратын болсақ, өздеріңіз көріп отырғандай, электроқозғаушы күші, бір контурдың электроқозғаушы күші, алгебралық қосындысы контурлық электроқозғаушы күшіне, екінші контурдың электроқозғаушы күші, алгебралық қосындысы контурлық электроқозғаушы күші, үшінші контурлық электроқозғаушы күші, алгебралық қосындысы контурлық электроқозғаушы күшіне, кедергі 1-де 1, кедергі 2-де 2, кедергі 3-де 3, 1-ші, 2-ші, 3-ші контурларға сәйкес келетін резисторлардың қосындысы. Кедергі 1-де 2, 3-де 1, 2, 1 тең 1-ші контур мен 2-ші контурлардың шекарасындағы резисторлар. Одан келесісі 1-ші мен 3-шінің арасындағы резистор, оның келесінде 2-ші мен 3-шінің шекарасындағы резисторлар. Контурлық тоқтардың бағыттары еркін алынады. Бірақ барлық тоқтардың бағыттары бір болғаны ыңғайлы. Оңға қарай не болмаса солға қарай. Айтпесе, жүйедегі мүшелердің белгілері өзгереді. Бұл жүйеде диагоналда тұрған мүшелерден басқалардың белгілері теріс. Осылай болу үшін шекарадағы тармақтарда контурлық тоқтардың бағыттары бір-біріне қарсы болу керек. Жүйелерді есептеп контурлық тоқтарды тапқаннан кейін жүйе бойынша тармақтағы тоқтарды табуға болады. Жүйе симметриялық жүйе деп аталады. Математика бойынша жүйелердің шешімі. Қараңыздар, бас көрсеткіш. Кезек-кезек есептеу тәсілі, беттестіру тәсілі деп айтуға да болады. Теңдеу әрбір контурлық электроқозғаушы күш бірнеше электроқозғаушы күшінен тұрады. Мысалы, мына теңдеуге қарайтын болсаңыздар, егер де контурлық тоқтар электроқозғаушы күштерінің арасында олардың мағыналарын қарай қойсақ, онда мынандай формула шығарып аламыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай теңдеу. Бұл теңдеу бір-бірімен салыстыру принципі деп аталатын принциптің мағынасын көрсетеді. Теңдеу бойынша тізбектің кез келген тармағының тоғы бірнеше бөлшектен тұрады. Тоқтың бөлшектерінің саны тізбектің электроқозғаушы күштерінің санына тең. Өйткені тоқтың әрбір бөлшекті өзіне сәйкес электроқозғаушы күші салдарынан болған. Сондықтан тармақтағы тоқтардың әрбір бөлшектін бөлек бірінен соң бірін кезек-кезек есептеуге болады. Бұл есептеу әдісі кезек-кезек есептеу әдісі деп аталады.
Есепте әр бір бөлшек токтың бағытын ұмытпау керек. Соңғы теңде А теңдеуі әр бір электро қозғауыш күшіне сәйкес өткізгіштікке көбейтілген. Өткізгіштік тізбектің К тармағынан кірістік өсінен өткізгіштігі деп аталады. Ал ДКТ екі тармақтың К тармақ пен Н тармақ өзара өткізгіштігі. Bir tizbektin iki tarmağının arasında özara ötküzgiştiklerine bir-birine teng boladı mına. Tengdeuge karayistar arasında. Bu tengdik jiyenin simetriyalığına jatadı. Bolmasa mınday jay tizbekti eşeptep körüge boladı. Ötkeriniz körüp otırgandaysız ba? Kirchhoff'un zangları boyunca mına teңдеулерді жақсылап қарастыруға болады. Жалғасы немесе мына теңдеуді аласыздар. Солай болғандықтан Q1-де 3, Q3-де 1 бір-біріне тең болады. Екі тармақтар арасындағы өзара және өздерінің өткізгіштіктерді есептеп болмаса сынақ арқылы табуға болады. 21-ші сызбада көрсетілген. Мына теңдеу осы теңдеулерменен ары қарай есебімізді алып кетеміз. Соңғы тоқтардың мағыналарын теңдеуіне, А теңдеуіне қойсақ, мына теңдеулер шығады. В және С теңдеулеріне әлге ұқсас өзгерту енгізсек, әлге онда келесі теңдеу шығады. A ve C теңдеулерін бірге жазсақ, міне, мынандай теңдеу шығады. Соңғы жүйеге жаңа белгілер кіргізіп жазса, өздеріңіз көріп отырғандай, мына теңдеу шығады. Бұл жүйе теңдік потенциалдар әдісінің негізгі теңдеулері. Белгісіз потенциалдар соңғы жүйеге шешкеннен кейін табылады. A ve C түйіндерге қосылған тармақтардағы өткізгіштердің қосындысы. Ал келесі үш түйінде A ve C бірімен бірі байланыстыратын өткізгіштер. Екі түйін әдісінде келесі теңдеуде жазылады. Мұнда I1-де 1, I2-де 2, I3-де 3 әр бір түйінге жиналған тоқтардың алгебралық қосындысы түйіндік тоқ. Егер де тармақтағы электроқозғаушы күші түйінде қарай болса, онда электроқозғаушы мен жаңағы өткізгіштік көбейту түйіндік тоққа оң болып кіреді. Келіс жағдайда теріс болады. Д жүйесіне симметриялық жүйе тармақтағы тоқ Ом заңы бойынша мысалы былай табылады. Бұрыштық потенциалдар әдісі. Бұл әдісте белгісіздер үшін бұрыштық потенциалдарды қолданады. Сұлбадағы бұрыштық потенциалдар табылғаннан кейін әр тармақтағы тоқты бұрыш арқылы бөліп, бөлім үшін Ом заңы арқылы табуға болады. Бұрыштық потенциалдар әдісінің негізгі қорытынды пішіні сызбада келесі 22-ші сызбада көрсетілген. Егер сұлба N түйінінен және бір бұрыш потенциалы нөлге тең болуы мүмкін, онда бұрыштық потенциалдар әдісі N бір теңдеуін құруға болады. 22-ші сызбадағы байланысты 4 түйін бар, сондықтан 3 теңдеу құрастырамыз. Мына өздеріңіз көріп отырғандай, сызбада 3 контур. Бағыттары бірдей алынған. Жақсылап тұрып, көңіл бөліп, мұқият қараңыздар. Теңдеуі осы сызбадан шыққан теңдеу. Теңдеудің соңғы жүйесін жазамыз. Тармақ тоқтардың контурлық тоққа ауыстырамыз. Кирхофтың бірінші заңы бойынша бір түйін үшін өздеріңіз көріп отырғандай, мына теңдеуге қатты көңіл бөлеміз. Жақшаны ашып, нүктелердің белгісіз потенциалдарын
топтаймыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, А теңдеуі. Мұнда теңге кіретін сұлбадағы барлық тарам саны. Және бірінші, екінші, бірінші, үшінші түйіндер арасындағы орналасқан тарамдардың өтуі, егер түйін арасында бірнеше параллель тармақтар болса, онда бұл өту параллель тармақтар өткізгіш қосындысына тең болады. Өздеріңіз көріп отырғандай теңдеу бірінші түйіннің түйіндік тоғы оң таңбаменен теңге кіретін тоқтар алынады. А теңдеуіне ұқсас теңдеу қалған екі теңге 2-3 құруға болады түйіндерді. 22-ші сызбада сұлбасы үшін 3 теңдеуден тұратын жүйе шығады. Астында көріп тұрсыздар өздеріңіз теңдеуді. Түйін тоқтарының өткізгіштік 2-2 өткізгіштік 3-3 құрамына тоқ көзінің тоғы кіреді. Мына теңдеу. N түйіні бар сұлба үшін жалпы жағдайда жүйе N1 тізімімен N1 жолдан тұрады. Мына келесі теңдеуге қараңыздар. Екі бұрыш әдісін алатын болсақ, көбіне практикада екі түйіннен тұратын сұлбалар кездеседі. Бұл тізбек бұрыштық потенциалдар әдісімен есептелінеді. Есептеу формуласы басқаша жазылады. 23-ші сызбада сызбаны қарастыратын болсақ, егер жаңағы бұрыштық потенциалдар әдісі бойынша мына теңдеуде жазсақ, осыдан шығады келесі теңдеу. Жалпы жағдайда соңғы теңдеу келесідей жазылады. Бұл уже шыққан теңдеуіміз. Тармақтағы тоқтардың бұрыштық кернеулерін ом заңы бойынша анықтайды. Мысалы бірінші тарам тоғы үшін. Келесі теңдеу. Эквивалентті генератор әдісі кез келген электрлік тізбекте бір тарамды бөліп алуға болады. Ал қалған бөлшектерді тәуелсіз оның қиындығына байланысты бірнеше төрт бұрышқа бөлуге болады. 24-ші жаңағы сызбаны қараймыз. Егер екі бөлшектің арасында энергия көзі кездессе, онда оны активті деп атайды. Және әріпімен белгілейді. Керісінше жағдайда пассивті деп аталады. Және П әріпімен белгіленеді. Өздеріңіз көріп отырғандай, міне сызбаның түрі. Бөліп алынған тарамға байланысты қалған тізбек бөлігі үш бұрыш ретінде келтірілген, оны екі полюстік деп атауға болады. Келесі, активті екі полюстікпен бөлініп алынған тоқты табу қажет. Біз мысал үшін 25-ші сызбаға қарайық. Бөлініп алынған тарамға екі бірдей және бағыты мен қарсы электроқозғаушы күш бір-біріне тең қосылады. Ол 25-ші сызбада көрсетілген. Бұдан тарамдардың жұмыс режимі өзгермейді, тәртібі өзгермейді. Кезекпе-кезек жүйесіне байланысты тараммен бөлінген тоқты екі тоқтың қосындысы ретінде көрсетуге болады. Өздеріңіз көріп тұрған теңдеу тоқ активті екі полюстің кедергісіне және электроқозғаушы күшіне шыққан теңдеуіміз өздеріңіз көріп тұрғандай. Тоқ нөлге теңестіріп таңдап алуға болады электроқозғаушы күшіне. Онда А және В нүктелері арасындағы кернеу осы теңдеуде шығады. Осыдан тоқ қозғалыс кезіндегі тоққа тең электроқозғаушы күші мына теңдеуде шығады. Мұнда жаңағы пассивті екі полюсті кіретін кедергі соңғы теңдеуге келеді. Соңғы теңдеу біздің нақты теңдеуіміз болып алынады. Активті екі полюсті электроқозғаушы күші
Мысалы үшін бар эквивалентті генераторменен және ішкі кедергімен алмастыруға болады. 25-ші сызбаны алатын болсақ, алдарыңызда көрініп тұр. Мына жерде мына теңдеу және R мысалы үшін эквивалентті генератордың параметрлері болып есептеледі. Тәжірибелік жолмен кернеуді анықтау, өшірілген кедергісі бар вольтметр көмегімен активті екі бөлгіштің кірісіне тоқталады. Потенциалдық диаграмма және электр тізбегіндегі қуат балансы. Потенциалдық диаграмма түсінігі дегеніміз, потенциалдардың белгілі бір тізбек бөліміне немесе тұйық контурға таралу графигін айтамыз. Графиктегі абсцисса осы бойынша, масштаб бойынша еркін нүктеден контур кедергісі, ал ординат осы бойынша контурға сәйкес потенциалдар нүктелері орналасады. Осыған байланысты контур тізбектің әр нүктесінде потенциалдық диаграммаға сәйкес нүктелері болады. Потенциалдық диаграмма есебімен тұрғызылуын келесі сызбада көрсетеміз. Міне, мына сызба алдында осы сызба туралы да тағы да сөз болады. Тоқ бағыты мен мәндері потенциалдық диаграмма тұрғанға дейін анықталуы қажет. Мұны қабылданған фибр тең нөлге дейді. Осыдан міне шығарғанымыз мына теңдеулермен потенциалдық диаграмманы құрып 28-ші сызбада көрсетіліп шығарылды. Берілген есеп бойынша потенциалдық диаграмма 28-ші сызбада көрсетілген. Әр бөлімдегі бұрылу бұрышы әр бөлімдегі тоқ мәнін көрсетеді. Қандай да болсын электр тізбегінде қуат балансы кездеседі. Оған энергия көзі арқылы пайда болған қуат қосындысы қолданылатын қуат қосындысына тең. Электрқозғаушы күші көзі арқылы пайда болған тоқ бағыты электрқозғаушы күші бағытымен бағыттас болады. Онда электрқозғаушы күш көзі генератор режимінде жұмыс істейді және тізбекті электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Егер де электрқозғаушы күші мен тоқ бағыттары қарсы болса, онда электрқозғаушы күш көзі қозғалыс тәртібіне жұмыс істейді және өзі қуатпен көректенеді. Осыдан оның қуаты жаңағы қуат балансы теңдеуіне кері таңбамен кіреді. Қуат сондай-ақ кедергілерде қолданылады. Ол кезде электр энергиясы жылуға ауысады. Сондай-ақ қуат балансын құру кезінде тоқ көзі қуатын есептеу қажет. Олар тез және оң болуы мүмкін. Қуат баланс теңдеуі келесідей жазылады. Міне, мына теңдеуге назар аударыңыздар. Мұнда тоқ көзі шығысында кернеу активті екі полюстен жүктемеге энергияның берілуі жоғарыда айтылғандай тоқтың екі полюстен шығуы. Мына теңдеуге қарап көңіл бөліңіздер. Жүктемедегі қуат. Келесі теңдеуге көңіл бөлеміз. Қандай да бір R үшін максималды қуат бөлінеді. Мына теңдеуге қараймыз. Осыдан мына шыққан теңдеу қарайсыздар. Егер келесі теңдеу бұны аға қойып жүктемедегі максимальды қуатты анықтаймыз. Міне, келесі теңдеу екі полюстің толық қуаты өздеріңіз көріп тұрғандай пайдалы қозғалыс коэффициенті. Мына теңдеуде егер
теңдеуден бұл тәртіп тек аз мөлшерде қуат үшін қолданылады. Ұсынылған әдебиеттер Бессонов теория, теоретические основы электротехники, электрические цепи, Москва, озеро Скотт-Трандай, Гардевики, Екажис, Екамун. Екінші кітап, сборник задач по ТОЕ, под редакцией Бессонова, Москва. Студенттің өзіндік жұмыс үшін бақылау тапсырмасы, тақырып, кезекпе-кезек есептеу әдісі, екі бұрыш әдісі, потенциалдық диаграмма және электр сызбектері, қуат балансы. Енді жүндегі тапсырмалар өздеріне мәлім. Қымбатты студенттер, назарларыңызға рахмет.